хром Менделеевтің химиялық кестесіндегі 24-ші элемент. Бұл көгілдір сұр түсті қатты металл. Алғаш рет хром рудасын 18-ші ғасырда Оралда француз химигі Луи Воклен ашты. Воклен құрамында екі негізгі элемент, қорғасын және хром бар металдың бірегей түрін тапты. Бүгінде аталған қоспа тот пасумен коррозияға шыдамды техника мен бұйымдарды шығару үшін қолданылады. Қазақстанда хром рудасы қалай өндіріледі? Бұл туралы бүгінгі бағдарламада айтамыз. Хромтау қаласындағы Кемпірсай хромит кендері базасында орналасқан Қазхром трансұлттық компаниясының дөң кен байыту комбинаты. Хром рудасын өндіру бойынша қазақстандық негізгі кәсіпорын. Ол расталған қорлары бойынша әлемде екінші орын алады. Дөң комбинат өндіретін және өңдейтін хром рудасының әлемде теңдесі жоқ. Себебі оның құрамында орта жалғанда 50%-дан астам хром оксиді бар. Ол металлургияда ферроқорытпаларды балқыту және отқа беріп материалды дайындауға. Сонымен бірге, химия өнеркәсібінде хром қоспаларын дайындау үшін пайдаланылады. Руданың басым бөлігі Ақсу және Ақтөбе ферроқорытпа зауыттарына жеткізіледі. Бұл жерде хром екі тәсілмен өндіріледі. Біріншісі жер асты, яғни шахталарда. Екіншісі ашық кеніште шығарылады. Шахталарда руда өндіру қазба және тазарту жұмыстары арқылы жүзеге асырылады. Дайындық және жер астында қазба жұмыстары аяқталғаннан кейін жарылғыш затты қуаттау үшін бұрғылау жұмыстары жүргізіледі. Осыдан кейін жарылыс арқылы руда массивтен бөлінеді. Асырма шығырының көмегімен бөлінген руда вагонеткаға жүктеліп, арнайы ауыстырып тиеу тетігі айналмалы төңкергішке жеткізіледі. Бұл жерден бірден ұсақтауға жіберіледі. Ұсақталған руда мөлшерлегіш арқылы скиптермен технологиялық ыдыстарға тиеліп, шахта оқпанымен жер бетіне шығарылады. Шахтада өндірілген руда үлкен бөлшектерге уатылғаннан кейін, конвейерлік тракт бойымен руданы байыту және кесектеу фабрикасының ұсақтау бөлімшесіне беріледі. Мұнда ол уатылып 0-ден 10 және 10-нан 160 деген екі класқа сұрыпталып, әрі қарай қайта өңделеді, яғни байытылып кесектеледі. Рудадағы хром оксидінің мөлшеріне және ірілігіне қарай шикізат екі класқа бөлінеді. 0-10 мм руданың байытылған түрі дайын өнім қоймасына тасымалданса, ал байытылмағаны әрі қарай тұндыру машинасы мен бұрандалы сепараторларда байытылып, ірілігі 0-де 5 мм концентрат пен 5-те 10 мм тауарлық концентрат алынады. Онда 160 мм класына жататын руда орташа ауыр, Гумбольд және Вемко сепараторларында байытылып, ірі кесекті тауарлық концентрат шығарылады. Алюминий бүгінгі таңда жер бетінде ең көп таралған металл. Бұған алюминий кеніштерінің болмауы кедергі емес. Аталған металл табиғатта таза түрінде кездеспейді. Сол себепті 200 жыл бұрын адамзат ол туралы мүлдем білмеген. Алюминийді электр қуатының көмегімен алу әдісі 1886 жылы пайда болып, осы күнге дейін қолданылып келеді. Ол қалай жүзеге асырылады? Бұл туралы бағдарламаның келесі шығарылымынан көресіздер.